хабарымызды жалғастырамыз қазақстанда 940 адам радикалды райынан қайтты бұл туралы қазақстан мұсылмандары діни басқармасының 2017 жылығы қортынды есебінде ресми жарияланды дәстүрлі діни мектепті тандаған азаматтар саны бойынша ақтөбе облысы бірінші орында тұр аймақ бойынша 308 адам радикалды діни көзқарасын өзгерткенін ресми мәлімдеген көрінеді ал алматы қаласы бойынша 127 адам дәстүрлі дінге оралған жылдық қортынды жиналыста жылдың жұмыс жоспары бекітіліп облыстың бас имамдарына нақты тапсырмалар берілді